Нурсултан, екі қыздан кейін, жаңағындай өмірге ұзақ күтіп, қазақ деген ұл баланы күтеді ғой, сондай бір атпайлар келдіп қуанып, сондай күткен Рамазан айында өмірге келген бала. Сондықтан да Нұрсұлтан маған енді өте бір керемет мынандай қиыншылық тудырат деп айтпаймын. Өзі негізі табиғаты тәртіпті бала. Сондықтан үйге келгенде өзінің жа интернатта жатады музыка мектебінде, үйге келгендегі Нұрсұлтан ол сол интернаттағы тәртібі үйде де, бірақ жаңағы бірге қарындасына өте қамқор. Сонан кейін анау мынау тамақ жаса деген сияқты бұл балада ондай да мінез жоқ. Сондықтан көбіне Нұрсұлтан екеміз кітап оқимыз, кітаптың кейіпкерлерімен сөйлесеміз. Сондықтан мен балапаныма мынау үлкен киелі сахнадағы ғұмыры ұзақ болсын деп тілеймін. Мен сізге бір қызықты оқиға айтып берейін ба? Менің сыныптасым бір кезде қарны ашып қалғанда қарындасынан сұрақ көрді. Сен мен папамыздан сұрақ көрейікші, самса, сосиска тез-тез алып көрейікші десе, оның қарындасы бізде дәу кредит бар, кредит деп ұрсып тұрмайды. Менің алдымда отырған Нұрсұлтан Ерланұлы. Солай емес пе? Иә. Дұрыс айттым ба есіміңді? Иә. Нешедесің? 9 жастам. 9 жаста бала нешінші сыныпта оқиды? 3-ті бітірдім. 3-ті бітірдің. Қалай бітірдің? 5-ке бітірдің бе? Жақсы бітірдім. 4-5. Солай ғой. Жұбанов мектебінде оқиды екенсің. Иә. Ахмет Жұбановтың қандай шығармаларын білесің? Ақ көгершін. Сосын. Бейкүйін білесің ба? Иә. Мен білемін мысалға. Ұстазыңның есімі кім? Бектазаров Нұрлан. Нұрлан ағаңның саған жиі айтатын ақылы қандай? Қалай ойна дейді? Таза ойна дейді. Қолыңды шығарып тұрып домалақ ұста дейді. Домалақ ұста деген қалай ол? Ал егер сен қателесіп жатсаң қалай ұстайсың? Домалақ емес. Ол қалай? Жатқызып ойнама дейді ғой саусақтарды, иә? Саусақтар бетіп киіз үйдің, иә, шаңырағы сияқты дөңгелектеу болу керек, иә? А былай ойнаған оңай ма, былай ойнаған оңай ма? Былай. Тамаша, саусақтарыңды көруге бола ма? Сен баланың да саусақтарың ұзын екен, иә? Сүйрік екен, тамаша. Жазда 3 ай әдетте балалар демалады. Ал музыканттар ше? Музыканттар кейде демалады, кейде дайындалады. 3 айдың неше айын демалысқа жұмсайсың? Бір айға. Бір ай демаласың, 2 ай, содан кейін дайындаласың, иә? Қазір неше шығарма жаттадың, айтшы? 9 жаста біздің Нұрсұлтан неше шығарма ойнай алады? Бір шығарма. Сосын? Сосын. Тағы басқалар бар. 9 жаста көп шығарма білу керек қой бала? Білетін шығарсың сен? Иә, білем. Айта қойшы. Көзім қарасын білем. Илигай. Илигай. Ана туралы жар. Иә. Ақ көгершін мысалға сен біліп отырсың. Емтиханда неше шығарма ойнадың? 2. 2 шығарма. Демек, әр 90 сайын сен шығармаларыңды көбейте бересің, солай емес пе? Болашақта виолончель аспабының оркестрдегі орындаушысы боласың ба, әлде жеке орындаушысы боласың ба? Жеке. Жеке орындаушы? Иә. Тамаша. Арманыңа жет, Нұрсұлтан. Тілектесіз. Рахмет. Жақсы бала екенсің.